Hi guys, сәлем достар, олай болса ағылшын тіша 12 шақ аударуға қош келдіңіздер. Яғни аудару, аудармашыға көңіл бөлеміз бүгін, е? 12 шақ, шақ номер 2-ге тоқталайық. All present continuous. Okay? Енді бір сөйлем берейік қазақша, е? Соны біз аударайық. Present continuous-та бір сөйлем берейік. Мысалға не? Мен... Не? Мен теннис ойнап жатырмын. Ойнап жатыр. Мен деп айтса біреу сізге, я? Қайтып түсінесіз ол сөйлемді? Ол сөйлемді сіз қазір деп түсінесіз, дұрыс па? Қазір болса ол бізде present continuous болады. Түсінікті ме? Ал енді present continuous, осы сөйлемді прямо аударып көрейік, бірінші. Болым сөйлем ғой. I мен am жүреді. Қысқаша жазсаңыз болады. I am. Не, ойнап жатырмын. Play, қазір болған үшін in деп қосамыз. Қазір болған үшін in пен ау жүреді. I am playing. Не, tennis. I'm playing tennis деп біреу айтса сізге, қазір tennis ойнап жатыр деген сөз. Қазір қосылсақ болады, now. Окей? Ой, сөйлем ғой, болмысын. Енді осыған сұрақ қойық. Тайын сөйнер бәтсің ба деп қойық. Are you... Нау, you мен басқа шығып көтеді, бірақ сол екеу бірді, мысалы. Нау, мен ойнер жатым болса, нау, сен ойнер бәтсің ба деп сұраймыз. Are you playing tennis деген сөз? Yes! Сен деп жауап қойса, мен деп жауап бересің, сол үшін әрге yes, I am болады. Жоқ болса, no, I'm not. Тура осылай жауап беріп жаттамасына, қызнаша қысқартуға болмайды. Неқта болады, бірақ неқта болмайды. Енді болымсыз сөйлем айтайық, е? I просто am not қосылас болды, I'm not. Бәрі жауап айтады. Playing, I'm not playing tennis. Now, this letter. Түсінікті ма? I'm not playing tennis now. Және де тағы бір сұрақтың бір варианты. Не ойнап атсың деп қойық та, или қайда ойнап атсың деп қойық ше? Тағы бір сұрақ. Бәр сұрақ алда шығады. Where are you playing? Болады. Қайда ойнап жатсың? Алда шығады көріңіз, where are you playing? I'm playing tennis. Outside, мысалы, сұртта ойнап атып болады. Видеоны алмаса лайк басып тіркеліп кетіңіздер.